Жоғары біліммен ғылымды дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасы қабылданды. Мұны мемлекет басшысының қабылдауында болған ғылым және жоғары білім министрі айтты. Саясат Нұрбек цифрлық университет моделін әзірлеп жатырмыз деді. Студенттер Курсера деп аталатын жаһандық онлайн білім беру платформасында оқу мүмкіндігіне ие болды. Қазірдің өзінде 40 мыңға сертификат алған. Платформадағы 100 негізгі курсты қазақ тілінде оқуға болады. Министрдің айтуынша, биыл 42 айынан бастап елде бакалавриат стипендиясы 20, ал магистратура мен докторантурада 15%-ға көбейген. Жоғары оқу орындарындағы профессор оқытушылар құрамының жалақысы 160 мыңнан 350 мың теңгеге дейін өсті. Ұлттық университеттерде жалақы 228 мыңнан 400 мың теңгеге дейін ұлғайған. Ал студенттерге арналған жатақханадағы орын тапшылығы 3 есе азайды. Саясат Нұрбек әлемдік білім беру рейтингінде Қазақстанның жоғарылағанын хабарлады. Жыл соңына дейін елде жұмыс істейтін жетекші шетелдік университет филиалдарының саны 8-ге жетеді. Халықаралық компаниялармен бірлесіп, жасанды интеллект саласында кадр даярлау басталды. Ғалымдардың орташа жалақысы екі есе өсіп 252 мың теңгеге жетті. Ғылым саласының жалпы бюджеті 3,3 есе артты. Бұл 643 миллиард теңге. Төрт негізгі өңірлік университеттерде инженерлік арнайы орталықтар ашылмақ. 15 университеттердің негізінде академиялық және зерттеу үлкен орталықтар ашылады. Зертханалар мен жабдықтау процесіне қаржыландыру бөлінді. Жаңадан қабылданып атқан зан аясында, ғылым және технологиялық саясат аясында ғалымдарды қолдау, инфрақұрылым, ғылыми инфрақұрылым, зертханалар және қаржыландыру мәселелері, бизнесті коммерцияландыру және ғылымға тарту тетіктері көзделген.